Әлемді түгел көрсе де, алтын үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап, ай нұрын ұстап мінсе де, қызыққа тоймас адамзат. Бұқар бабамыз айтқан осы бір қомағайлық, төрткіл дүниедегі адамзатты түгелдей аламанға түсірді. Мәре белгісіз қайда барат, неге асығат, әйтеуір бір жанталас. Айналасындағыларды елемей, ентелеп асыққан екіп аяқты пендені пандемия тоқтатты. Бір сәтте өмір түгел өзгерді. Қыз-қыз қайнаған тіршілік тоқтады, жер бетінде тыныштық орнады. Демін алып сәл аялдаған адамзат осы кезде айналасынан не байқады, не көрді, не түйіндеді. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Алдымен сюжет көрелік. Күні бүгінге дейін күллі адамзат алаңсыз еді. Емін еркін жүріп, қамсыз ойнап күлді. Осы бір шаттықтың шамы коронавирус атты кесел келіп сөнгендей. Бәрі бекер қалды. Кімде болсын бүгінді амалдап, ертеңге аман-есен жетудің ғана қамына кірісті. Қалай десек те, тәжіндеті бір сәтте төрткіл дүниенің қалыпты тірлігін бір сәтте өзгертті. Бұған алғашында сен алмадық, тек әлемдік жағдайды бақыладық. Осыған дейін дүниені дүрліктірген құс тұмауы, шошқа тұмауы сынды бұл вирус бізге келмейтіндей көрінді. Бірақ олай болмады. Қаласақ та, қаламасақ та, вирусты қабылдауымызға тура келді. Ел арасында бірінші карантин, екінші карантин деген тіркес қалыптасты. Оқшаулаудың бірінші кезеңі көпшілік үшін ұзақ берілген демалыстай көрінді. Үйден зерігіп талапты сақтамай, тәртіп бұзғандар да болды. Алайда індет жылдам таралып, соңы қайғымен аяқталған жағдайлар көбейді. Қош келдіңіз студиямызға барлығыңыз. Енді біз шағын ғана сюжетпен ауырлатпай осы болған жағдайды ғана жағдайдың сәл мәлімет бердік. Бірақ осы төтенше жағдай, мына пандемияның келуі бүкіліміздің басымыздан өтті. Былайша айтқанда барлығымыз, қазақша айтқанда бір аунап тұрдық. Енді осыдан кейін біз мына өмірден не көрдік, не түйдік деп басында айтып кеткендей осы мәселеге ойыссақ. Алғашқы біздің қонағымыз Ұлан бауырымыз келіп отыр. Ұлан, сен енді бастапқыда бір әңгімелескенімізде айтарлықтай бір қатты ауырған жоқпын дедің. Бірақ дәл нағыз бір сол аурудың ушығып асқынған кезінде ауруханаға түскен екенсің. Қандай күйде болдың? Армысыздар, расымен де ең бірінші уақытында ауруханаға барып емделгенім арқасында шығар, осындай қиын жағдайға түспегенім. Өзімде бірінші күні температурам көтерілген кезде тез арада бір азаматтық жауапкершілікті сезініп, осы ауру маған да жұқ болған шығар деп тез арада анализім тапсырдым. Келесі күні маған COVID-тің бар екенін, яғни анализ анықтап берді. Сол арада өзімді оқшаулап, отбасымнан алысырақ ұстап, ауруханаға хабарластым. Тез арада олар да келіп, мені ауруханаға жатқызды. Сол кезде жөтелдерім енді басталған болатын, температурам да көтеріліп тұрған болатын. Барып, үш күнде ауруханада жаттым. Біріншіден осы дәрігерлердің арқасы деп ойлаймын. Тез арада дәрілерін беріп, сол өздерінің шараларын қолданып, осы үш күнде өзім жақсы сезіндім. Мен ауырған кезде шілденің басы еді. Адамдар көп түсіп жатты. Өзім денсаулығымды жас болғаннан кейін ба, иммунитетім мықты болғаннан кейін ба, өзім жақсы сезінгеннен кейін осы орынды ауруханада орынды босатып, үйге оқшаланайын деп дәрігермен ақылдасып, рұқсатын алдым. Анализдерім жақсы болғаннан кейін үйге жіберді. 10 күндей тағы да үйде өзім оқшаланып, емделдім. Бәрекелді, жақсы қадам жасаған екенсің. Бір қол соғып қояйықшы жаңағы қатты шынымен де мұқтаж болып жатқан адамдарға орныңды босатып бергенің, бұл үлкен ерлік енді. Жалпы осы сырқатқа шалдыққанға дейін
Сендің өзің? Осы пандемия, коронавирус деген ауру келеді екен, маған да жұғады екен деп бір сақтанған, бір үрейленген кездерің болды ма? Енді әрбір азамат сияқты мен де басында соншалықты қорыққан жоқпын. Енді адам түсінбейді ғой өз басына өтпегеннен кейін. Сондықтан да сақтық шараларын қолданып жүрдім міндетті түрде. Алыстан дистанция сақтап, арақашықты сақтап жұмысымды атқара бердім. Бірақ та кімнен жұққанын, қалай жұққанын өзім түсінбедім. Бұл айтқанда өз басыма келген кезде ғана түсіндім мен ауырып, осындай әлсіз екенімді білдім, қанша шара қолдансам да. Сондықтан да басында сенбеген адамдардың бірі мен болатынмын, бірақ осындай жағдай болды. Біз осы коронавирус індетіне байланысты бір хабар арнағанбыз. Дәл осы студияда ең бірінші алғаш бір ақпараттар келіп жатты ғой. Енді кім ойлады? Мынау көрші елде шықты, мысалы 2019 желтоқсан айында. Оғанға да енді түрлі-түрлі аурулар шығып жатты. Ол да бір басылар деген оймен жүрдік қой. Сол хабарды осы жерде өткізіп отырған кезде қатысқан бірнеше адам қазір қатарымызда жоқ. Соның бірі мына біздің бұрынғы тілмен айтқанда СЕС басқармасының басшысы Қайрат бауырымыз дүниеден озып кетті. Сол кезде бәріміз осы жерде қалжыңға балап оны күліп осы жерде сенбеген едік. Бірақ 5 айдың ішінде бұл пандемия өміріміз төңкеріп тастады. Сонда Ұлан, сен сол кезде емделіп жатқанда шынымен де көп азаматтарымыз мына жарық дүниемен қош айтысып кетті. Сонда бір үрей болған жоқ па жүрегіңде? Үрей ауырғаннан кейін міндетті түрде үрей болады. Мен естіген өзінде, яғни COVID жұқтырды деген өзінде жаман үрейлендім, қорықтым. Өйткені жас болғаннан кейін адам алдына мақсат қояды, армандайды, бір ұзақ өмір сүретін сияқты боласың. Сондықтан да көп армандарым қалды ау, мына жақын ең бастысы осы ата-анам, туған туыстарым қиналып қалатын болды ау деп. Сондай бір үрей болды. Шынымен де бір күмәнмен болашағыма күмәнмен қарадым. Өйткені мен жас, кәрі емес, сол жерде естіп жатқанда көбісі сол осы аурудан, осы індеттен көз жұмып жатқан болатын. Сондықтан да үрей болды, жасырмаймын. Мынау әдетте пенде болғаннан кейін біз сондай бір нәрсемен бетпе-бет келген кезде, иә, сол шынымен де басына түскен кезде қиындық, сол кезде барып тәубемізге келеміз ғой. Ай шіркін ай, осыдан енді мына қиыншылықтан аман есен өтіп кетсем былай істер едім, былай істер едім деп бір ішіңде үміт те болады, өкініш те болады дегендей. Сол сырқаттан кейін өзің бір өміріңде өзгеріс болды ма? Болды. Өйткені расымен де пенде болғаннан кейін артық сөйлеп жатамын, кем сөйлейміз, біреуді ренжітеміз, кейде ата-анаңа да даусын көтеріп сөйлеп қоясың. Сол кездерде қатты бұл ауырып қалған кездерде, кішкене қиналған кездерде ата-анаңа шырылдап жүгірді. Ары жүгірді, бері жүгірді, уайымдап, күнделікті звондап тұрды. Бір 20 шақты досым бар шығар жақын деп жүрген. Соның бір екі-үшеуі ғана қалымды сұрап звондады, хабарласты, болды. Одан кейін осы ауырып біткеннен кейін осы ешкімді ренжітпеймін, ешкімге ренжімеймін деп шештім. Мүмкіндігінше барлығын кешірмен қарап, мүмкіндігінше мені кешірсін деп ауыр сөздер айтпайтындай болдым былай айтқанда. Өйткені бүгін біз бүгін бармыз, ертең білмеймін не болатынын. Осы аурудан кейін расымен де өмірге басқалай қарадым десем де болады. Үлкен болсын, кіші болсын, ауыр сөйлесін, бәрін кешіретін болдым. Өз тарапынан кешіріп, жұмыс болғаннан кейін кейде болады, арасында ұрыстар болады, түсініспеушіліктер болады. Менікі дұрыс болып тұрса да, мені кешіре салатындай, әйтеу бәрі дұрыс болса екен деп жақсы қарым-қатынаста ұстайтын болдым. Мен әрине ата-анамды, туған туыстарымды міндетті түрде бір сапар ашсам да күнделікті уақытында бір сағатты арнап, қалдарын біліп солай қарайтын болдым. Өйткені ең керегі осы жақындарын ғана. Әдетте адам сөйтіп қиналған кезінде сонда өз-өзіне бір уәде береді, көзқарасын өзгертеді, бірақ пенде болғаннан кейін, әлгі көпірден өтіп алғаннан кейін кейде сол қиналған сәтімізді артта қалды деп ұмытып кететін кездер де болды. Ондай болған емес пе?
Енді ауырып жазылғанымыз бір айдан ғана асты енді. Әзірше сондай жағдайдан. Сол көз қарасында. Осы бір басталған мынау күресте майдан шебінде жүрген біздің білесіздер ол дәрігерлер ғой. Сол кісілер бүкіл мынау мына өмірдің сол кездегі тығырығын барлығын өздерінің көзімен көріп жүрегімен сезінді. Ортамызда бүгін сол Алматы облыстық көп салалы аурухана жұқпалы аурулар бөлімшесінің дәрігері келіп отыр Күләйша. Әдетте сол кезде біз барлығымыз ауырып қалдық, емделемей жатсақ та, жаңағы жақын туыс ағайындарымыз кетіп жатсақ та, кінәні осы ақалатты ағайындарға арта бердік қой. Сендер дұрыс емдемедіңдер, дер кезінде келмедіңдер, айтпадыңдар дегендей. Мүмкін Күләйшаның сол біздің уәжімізге қарсы айтатын бір ойы бар шығар. Жалпы сіз өзі қанша жыл болды дәрігер болып жұмыс істеп жүргеніңізге? Дәрігер болып жұмыс жасап жүргеніме 7 жылдан асты. 7 жылдан асты. Дәрігерлік тәжірибеңізде әрине бірінші рет бұндай жағдай, көптеген көрмеген қиыншылықтарды көрдік, ауыр науқастарды көрдік, қиналып жатқан науқастарды көрдік, барынша көмектесуге тырыстық. Өте айтатын әсер алған әсерлерім өте көп. Енді тіл байлығы бар адам болса өзімде алдында әріптестеріме айтатынмын. Енді тіл байлығы бар, жақсы не істейтін, сөзге шебер адам болса, біздің басымыздан өткен затқа даже кітап жазуға болатындай көп деген нәрселерді бастан өткіздік. Сол көз алдыңызда болған оқиғадан айтып берсеңіз. Әртүрлі адамдар болды, жастарда болды, ішінде өзін өте қатты уайымға беріліп, тіпті психотерапевттің көмегіне жүгінген науқастарда болды. Науқастар сол әртүрлі ауыр науқастарды басында енді біздің медицина саласында да кішкене олқылықтар болды. Жаңағы аурухананың тапшылығы, орын тапшылығы, аппаратураның тапшылығы дейміз. Бір жағдайлар болған, өте көп науқастар түскен кезде жаңағы олардың барлығының сатурациясы төмендеп, өкпе зақымдалған науқастардың жаңағы аппараттарын жетіспеушілігі болды. Сол кезде бір оқиға жаңағы үлкен 4 адамдық палатада 4 ер адам жатты. Бәрінің жаңағы сатурациясы төмен. Ал бірінші кезекте біз жаңағы сатурация дегенді бір қарапайым тілмен түсіндіріп отырмын. Сатурация дегеніміз жаңағы қандағы оттегінің деңгейі, өкпе тынысау аппарат мүшесі болғаннан кейін, өкпенің қызметі бұзылғаннан кейін адам ағзасына оттегінің түсуі нашарлайды. Сол себепті жаңағы қандағы оттегі аз болып келеді. Ол жаңағы бүкіл ағзаның маңызды ағзалардың қызметіне әсер етеді. Сол жаңағы оттегі қанда төмендеп жағдай нашарлап жатқан адамдарға бірінші кезекте жаңағы сатурация көрсеткіші бойынша ең кімде төмен соған бірінші аппараттармен бірінші сол науқастарды қамтамасыз етеміз. Сол жағдайына қарай. Сол кезде жаңағы бір палатада 4 адам жатты, 4-теуі де сатурациясы төмен, ал бізде артық бір аппарат. Қалған енді ауыр науқастар санамаған кезде 4 адамға бір аппараттан болды. Бір негізі олар үздіксіз сол аппаратпен демалып, біз оларды жаңағы сағат сайын қандағы оттегінің деңгейін бақылап, кімдікі көтерілген кезде ғана өшіруіміз керек, ол қалпына келген кезде. Сол кезде жаңағы 4 адамның ортасында бір аппарат, олар 2 сағат бір адам демалады, қалған үшеуі күтіп отырады. 2 сағаттан кейін келесі науқас демалады, қалған үшеуі күтіп отырады. Сондай қиыншылықтар болды, бірақ әйтеуір Аллаға шүкір осы науқастардың бәрін аман есен алып шыққан күндер болды. Енді қараңызшы Күләйша, мысалға нағыз оттың арасында жүрдіңіздер. Өзіңіз сол кезде бойыңызды үрей билеп, құрсын, мынанша аурудың арасында мен де жұқтырып алармын, бүйткен жұмыс құрсын деп кетіп қалатындай кездеріңіз болды ма? Сондай ой келді ме? Мен өз басымда ондай ауырып қалам жұқтырып деген үрей болған жоқ. Ондай үрейді ойлайтын уақытта болған жоқ. Тіпті кейде біз отбасымызды ұмытып кеткен күндерде болған, хабарласуға, бала шағамыздың, ата-анамыздың жағдайын
сұрауға жаңағы уақытта болмаған. Сондай уақыттарда болды. Қандай кезекпен жұмыс істедіңіздер? Күніне неше сағат? Біз күніне 8 сағат ешқандай демалыссыз жұмыс жасадық. Жаңағы жексенбі, сенбі, мерекелік күндер деген бұрын болатын болса, қалыпты жұмыс жасайтын адамдарда. Ондай бізде болған жоқ. Бір 30 күннің 30 күнінде 8 сағаттан жұмыс жасадық. Жаңағы грязный зона дейміз ғой, жаңағы именно отделениенің ішінде бөлімшен науқастардың арасында 8 сағат жүреміз. 4 сағат сайын шығып, киімімізді ауыстырып, тамақтанып, үзіліске шығамыз. Ал одан бөлек таза зонада тоже бітпеген жұмыстарымызды, жаңағы жазатын жазбаларымызды жазып, артығымен де жүрдік деуге болады. Енді сол кезде жаңағы қатты ұшыққан кезінде біраз бауырларымыздан да айырылып қалдық қой. Ішіңізде өкініш болды ма сол кезде? Шіркін-ай, мына адамдарға көмектесуге болатын еді ғой. Әттең-ай, мынандай нәрсе болғанда алып қалар ма едік бұл кісінің жанын деген бір өкініш болды. Болды ондайлар, өйткені ауруханада орын тапшылығы, жаңағы жансақтау бөлімінде орын тапшы болғандықтан кейбір науқастар жансақтау бөліміне түсіп үлгермей қайтыс болып жатқан науқастар болды. Өйткені орын тапшы. Мысалы, жансақтау бөлімінде 16 адам жатса, ар жақта тағы адамдар ауыр сондай аппаратқа қажет ететін науқастар да болды. Өйткені оларға орын жоқ. Сол аппараттың несін кезегін күтіп, жаңа орынды кезекті күтіп жатып кетіп қалған науқастар болды. Өкінішті жағдайлар өте көп әрине. Дін аман жүрген қаншама ағайын әпсәтте. Бұның өзі әр адамға әртүрлі әсер етеді ау деймін, иә? Әр адамға әртүрлі әсер етеді, иә. Енді барлығымыз да сол осы коронавирустың бір несінен сынағынан өттік десек те болады ғой. Жаңа Ұлан бауырым айтып отырғандай, арамызда облысымызға белгілі ағамыз, айтыскер ағамыз, ақын ағамыз айт ақын бұлғақ келіп отыр. Сізді де айналып өтпеді ғой бұл коронавирус? Мен барып қайттым десем болады. Дұсеке, мен қатты ауырдым. Мен оны командировкадан таптым. Жамбыл ауданына мәлеге барып едім, кейін бір реттен кейін. Түш көріп жүрдім, аяқ қолым тоңып жүрді. Сәп-самадым, мен түсімді керек. Терлеп, тер басып бірден кейін. Сонын құладым, скорый шақырсам келмейді. Сонын уже адышқы пайда бола бастады. Кәдімде дневнойға жатқызып, 18 күн ем алдым. 18 күн жатқызды? 12 күн деген дәрің өзіме келді мен, 12 күн. Сонын кейін. Бәлінсіға жатқызамыз, анеде орын жоқ, абыласынайға апарып жатқызып ақ болды, орын жоқ. Сөн жоған жақтан зымырап түскенің, анеге барсын тіпті жоқтар боласы, өзіміз қарайықшы сізді деп. Сөн шыны осына келді. Мен ауруханада мұнантай сорақылақтарды көрдім. Менің қасында дәргерлер де жатты, байқысын. Бұлар да, дәргерінде дәргер бар ғой, дәргерінде дәрменісін көрдік. Медсестралар гүрс етіп жөтеледі жаңағы. Қайтып келеді әйтеуір, екі жылда система құйып жүгіріп жүр. Жаның ашиды анаған. Астына рентгенге алып барсам бір жас баланы, мен түсіріп рентгенге түсіп бір жас бала чыр-чыр етіп ауырып тұр жаңағы, температура ауырып тұр. Рентгенге түсір дейді, рентгендегілер түсірмейді. Сонымен ауырып тұрсам десіп жатып, баланы неге түсірмейсіңдер? Соңға тіркелмепті дейді да, еркін. Бізге соңнан сұр керек мына жерде. Ине шықпай жатыр метр кесімін. Біз мына жерде тегін ақша немен жемейміз, бюджетте мекемеміз біз анау. Бұны қалай деп, мен айтамын, айналайын, адам өлейін деп жатыр. Күніне адам өліп жатыр. Сендердің мыналар не сұмдық деп аттандып, баланы түсірткіздім ана жерде. Түсіресің, түсірмесеңіз аяқтар екі аяқтан бір етке тығамын деп. Баланы түсіртіп, ана шешесі ойық шырылдап, айтып мен, енің бәрін жазып алып қойыңыз, осы қалада тұрады. Еркінде тұрады, медсестра сізге звондап жатыр, әне түсіреді, міне түсіреді деп. Енді ауыр ғой дедім. Міне біздің мына денсаулықтың қатты қадірін Алла тағаланың қағарлансам бір тарының қауызына сыйғызып беремін деген мәселесін мен осы кезде көрдім. Кейде өзім ойлаймын, біз адам баласы, бүткіл 18 ғаламдағы адам баласы, біз көп астамшылыққа кетіп қалдық дейміз. Біз экологияны бұздық. Денсаулыққа немқұрайды қарадық. Азық түліктің қадірін білмедік. Азық түліктің өз сапасы. Не ішіп жатырмыз? Ірің ішіп жатырмыз ба? Суық ішіп жатырмыз ба? Осының бәрі мына жұқпалы індетке әкелді. Бұл қандай індет болсын? Мейлі оба болсын, мейлі шошқа тұмауы болсын, мейлі жай грипп болсын. Иә. Бұл тісің қақсаса да жаның мұрның ұшында тұрады ғой.
Сондай кезде мына дәрігерлердің өзі протоколмен толтырып жатқан дәрігерлердің өзі дәрінің несін берем білмей қалды. Елдің бәрі аурухана мен дәріхананың алдында сабылып кетті. Қанша өліп кетті. Миллиондары бар. Миллиардтаған қаржысы барлар өліп кетті ғой. Ем таба алмай кетті. Қанша төсекте кетіп жан тапсырып кетті. Әйтпесе сол тұмау жаңа өзіңіз айтқандай былтыр 90 айында басталғанда экс министр бір таныптың ержан таныптың өзі біз дайындалып жатырмыз. Албата батобы екіге бөлдік. Дәрі дәрмек деген жетет аппаратты түр техникалы әкеліп деді. Адам қырылып кеткен кезде аппарат жоқ. Елдің бәрі халық қалтасында 5 тиын 10 тиын теңге салып батыстан шығыстан жатты өлкеде жүрген қандастарымыз аппарат алып келді. Міне соғанға дейін денсаулық саласы нөл болды. Оны жасырудың қажеті жоқ. Біз дайындықсыздың әдесі. Біз халықты қырып алдық. Бір ғана Талдықорғанның өзінде 2 күн ішінде 17 адам өліп кетті. Көметін адам таппай қалдық. Бүткіл ақпарат бұлар шығады. Енді біз қолдан жасадық қой. Қолдан жасадық. Денсаулық баласының саласына бөлінген 6 миллиардтың қайда олардың? Соны жарнама жасады. Сол жарнама қажет пе? Аурухана салдық деді, Астанадан салдық деді, Алматыдан салдық деді. Неге бізде мына спорт залдарын солар дайындамады мысалға? Қанша мектептер бос тұрды? Соларды неге дайындамады? Неге ауруханаға адам сыймай қалды? Неге дәрігер тапшы болды? Әбден асқыны біткеннен кейін медколледжде оқығандарды алып келіп солардың денсаулыққа тартамыз, медицинаға жүгіртеміз деп жан тапсырды. Өкімет әбден асқын адам қырылып болғаннан кейін барып келді. Өйткені көрі көрге Италия қырылып жатты ар жағында. Анау Испанияны қырылып жатты. Американың өзі аузын айғанын Американың өзі қырылып жатты. Біз дайындықсыз келдік қой. Дайындықсыздың арқасында біз келдік. Бұл біздің денсаулық саласының жалпы Қазақстандағы денсаулық саласының білім саласының түгел айланып келгенде бұның ішіндегі жемқорлықты көруге болады. Құйрық майы іздеп кеттік. Қырен іздеп кеттік. Жұмыртқадан жүн қырыққандар соның бағасын 10 есе асырды. Менің бір құдам бар мына жерде. Соның көршісі қымыз сатты. Басында 5 теңгеден сатқан. Кейін ел қаптай бастағанда 1000 теңгеге, 1500 қосып жүр. Соның айтты айналайын, ел қырылып жатыр. Мынау басында 600 теңгеден саттым, сонда жан емес қойса, жан керек болса алады деді. Міне қарағайдан шайыр адамнан қайыр кетті деген осы ғой. Жаңағы қоғам болғаннан кейін оның ішінде аласы да болады, құласы да болады ғой. Мынау сіздің айтып отырғаныңыздың барлығы рас. Шынымен сол кезде жаңағы біреуінің басына қайғы үйіріліп жатқан кезде біреу содан пайда көруді, содан бір тиын тебен істеп қалуды мақсат тұтты. Ойбай жаңа аспирин деп еді, онда жаңа дәріханалардан қырып біреулер сатып алып жатты. Сатып алып, сыртта сатып жатты ғой тегі біреулер мысалға. Қайтаруға президентіміз жоске қолға алып, қатты қолға алып, құзырлы органдарына кіріскеннен кейін, бетпердеге дейін, антисептикке дейін кеденнен топырлатып ұстады ғой. Ал енді мынаны қараңыздаршы, сонда бізге әлі де басымызға тас тимей жатқан сияқты. Тиген жоқ. Қазақ халқы басқа қиса да өлімге қимайды деуші еді, сол далада қалып қалды да бізде. Ал енді біз сөйтіп айтып жатырмыз, бірақ қоғамымызда осыны керісінше кейбір адамдарға кері әсер еткені бар. Алдымен сюжет керек сосын. Карантин Гүлденнің өмірін түбегейлі өзгертті. Ес білгелі азаннан қара кешке дейін түзде жұмыс деген ол, бұдан былай тек бала шағасының қасында отырмақ. Үйткені жұмыс деп жүріп, балаларының тәрбиесін ақсатып алғанын байқады. Небары 4 жастағы Есентай бүгінге дейін бірнеше балабақша ауыстырыпты. Оған себеп шектен тыс еркелігі. Тәйт дегенді түсіне бермейді. Сондықтан тобындағы кішкентайлардың ата-аналары оған көп шағымданған. Бұл әрине менің қателігім дейді анасы. Бір жас жарымда мен толық бұны садикке бердім. Садикке беріп, садикте ерекше болды. Содан кейін басқа садикке ауыстық. Біз проблемный баланы өзі солай болады. Басқа садикке барғанда тоже самая проблема болды бізде. Ішкі дүниеммен, махаббатыммен балама қарай бастадым. Өйткені бәр жер жабық болды, үйден шығуға болмайтын болды. Күні кешке дейін кәсібімді өзім басқармасам, табыс болмайды деп ойлаған Гүлден қазір нәпақасыз қалған жоқ. Орнына сатушы қойып, ісін жалғастырып жатыр. Бұрында осылай істеуге болар еді, бірақ мұны карантиннің арқасында ғана түсініпті.
Осылайша әлемді жайлаған дерт елді әбігерге салып қана қоймай, пенде атаулыға өмірдің мәнін түсіндірді. Бұдан бұлай Гүлден отбасына ғана көңіл бөліп қоймай, өзін рухани дамытуға да тырыспақ. Мінекей, қоғамымызда, арамызда осындай да адамдар бар. Онда Гүлденді ортағы шақырып алайық. Гүлден, қош келдіңіз хабарымызға, келіңіз. Төрлетіңіз. Саламатсыздар ма? Төрлетіңіз, саламатсыз. Siz endi buğan deyin tüzde jumıs istedi dep jatır. Ne jumıs istediniz sonda? Mende şağın özüm produktovy magazinim bar, azıq tülük. Aha. Sudan keyin agrarnyk na say zapchasti. A, bulayşa aytqanda siz traktor KAMAZ kasipker. Kasipker. Biznes woman deyme qazirge tilmen aytqanda. 12 jıl. Ya. 12 jıldan beri sol salada jumıs tek bile jatsız. Özüñizdiñ jeke kasibiñiz bar? Jeke kasibim. Akeşimden qalğan kasip qoy, ar qaray damıtıp. Endi 12 jıl boyuna sonıñ damuına, sonıñ ar qaray döñgölegine joğarı qaray bar küş jigeriñizdi saldıñız. Kündüz tünü sonıñ mağında jürdiñiz. Sodan keyin mına indet kelgen kezde biraz janjañıñızğa qarap oylanıp qaldıñız ba? Жоқ, ойланған жоқпын. Баламен отыратын адам таппадым. Бала бақшалардың бәрі жабық. Жабық. Сондықтан өзім тікелей қарауға мәжбүр болып үйде отырдым. Бұны қанша уақыт отырдыңыз карантин? Біз қазірге дейін отырамын. Әлі отырсыз. Әлі отырамын. Аха. Ұнап қалды ма карантинде отырып? Иә. Несімен? Әйел адам негізі мына жұмыста еркекпен бірдей емес, негізі үйіне көп уақытын бөлген дұрыс екен. Соны бағаладым, соны түсіндім. Оны менің жолдасымда, енді жолдастарда үйреніп қалады ғой, бірдей жұмыс жасағаннан кейін. Соны жолдасымда қазір айтады, сен жұмыс жасамай қой, жаңа үйде отырсаң болды. Өйткені үйде әйел адам береке алып келеді. Жаңағы баламның да мінез құлқы өте өзгерді. Өйткені міне балабақша ашылғанда ең бірінші сол Есентайды бүткіл балабақша біледі енді. Сол уақытта жаңағы Есентай тыныш отырып, жазып, сондай болғанда салмақты, сабырлы болғанда балаға не болған деп таңғалған ғой. Бәрі, өйткені біз бірде бір утренникке қатысып тұрмайтын бізді. Өйткені ол тыңдамайтын енді, сондай бала болды да, ерекше. Содан кейін маған айтыпты, Есентай өзгеріпті, ақыл. Сол кезде мен оны өзім онымен жұмыс жасағанымды түсіндім. Жұмыс жасағанда жаңағы жанында отыра білдім. Жанында отырып, баламен сырласып, ойын ойнап бірге. Көзін ашса мен, көзін жұмғанда мен жаңағыдай жанында. Өйткені ертеңгісін балаларда бір жасап қалған шығар. Yeah. Анасы таңнан кешке дейін үйде тәтті тамақ пісіріп береді. Сосын мына қызым 13-тен 14-ке кетті, как раз переходной возраст дейді ғой. Ол да маған жақсы болды, өйткені мен сабақта тек қана бұның бағасы ғана маған маңызды болды. Бұл 5 алу керек болды. Жаңағы ал былай сырласу деген қызбен ондай болмапты мен тек қана. И осы переходной возрастта наоборот бір-бірімізбен ашылып, түсінісіп жаңағы қандай керемет. Иә, тағы да айта кетерім, осы азық түлік магазині болғандықтан елдердің несі қатты түсіп кетті. Жаңағы бір қант, сүт сондай ғана. Бұрында мысалы киндер сюрприз деген балаларына оншық деген алатын болса, ондай уже заявка болмай. Қажеттілігін ғана алады. Қажеттілігі ғана болды. Сол уақытта мен не істеу керекпін дегендей сұрақ болады екен. Пандемияға қарсы жаңағы олар қандай күзелісте болып отырды мысалы. Бір нанын тауып жегенге мысалы мұқтаж болып отырған жандарға біз жаңағыдай азық түлікпен қамтыдық. Осы кісілердің жаңағы бір мейірімділік көрсеткен шарасына қол соғып жүрекші. Расымен біз осындай ханымдар, осы Гүлден сияқты қарындастарымыз жүрген кезде өмірден әлі де болса үмітімізді үзбейміз, иә? Көп көрсетті. Жаңа мысалға Айтағын ағамыз айтып отыр ғой, мысалы, дәл өзіңіз сияқты әріптестеріңіз жаңа сауда жасап жүрген біреулер осы жағдайдан бір пайда іздеп жүрсе, сіздер керісінше мінекей қайта өзге жұртқа жаңағы қайырымдылық бір амалдарыңыз жасап көмектесіп жатыр екенсіздер. Бұл деген уже сіздердің мына ойларыңызда, түйсіктеріңізде бір өзгеріс деген сөз ғой. Ол жалғыз сіз ғана емес, барлығымыз. Өмірде мысалға осы уақытқа дейін біз жеке басымызды күйттеп келдік қой, иә.
Мысалы, қу тіршіліктің соңынан жүгіре бердік, жүгіре бердік. Оның бір ұшы-қиыры жоқ. Қай жерден тоқтайтынымызды білмейміз. Сүйтіп жүрген кезде балаларымызды да өсіп кеткен байқамай қалдық. Сондай мысалға, дәсекен сөзіңіз аузыңызда, осы пандемия кезінде қазақтың тең жартысын жаңа кедей отбасыларына ет таратып, ауылдағы мына дәулет осы сияқты кәсіпкерлер біздің жанымызды алып қалшыны керек. Көп адам құрбандық шалды, азық-түлік таратты, бәнисаларға дәрі-дәрмек те тауып алды. Ана аппарат таратты. Шын көңілімен риза боласыз сонда азаматтарға. Егер бір жан шықса, халықтың өзі айтып қалтасында 5-10 теңгесін беріп, бір қорға жиналып отырды ғой. Бірікті халық. Бұл осы пандемия халықтың басын біріктірді. Бір енді арасында барды ғой жаңа алапестер, былай ортан беттерді дейін саудалап ұстап жүргендер болды олар. Бірақ халықтың басын пандемия біріктірді және денсаулықтың қадірін бізге сездірді. Енді шынымен де өмірдегі құндылықтар өзгерді ғой Мөлдір ханым, солай емес пе? Қайырлы күн. Дұрыс айтасыз, құндылық өзгерді. Мына адамдардың бұрын сонда алдыңғы орынға қойып жүрген ақша сияқты, мәнсап сияқты, жұмыс жаңа гүлден өзі айтпақша, барлығы соңғы орынға қойыла бастады. Қазақта айтады ғой, шынымен де ер азығы мен бөр азығы сыртта жолда деп жатады. Шынымен ол әлгі мына амал жоқ енді. Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан кейін ер азаматтар үйінде отыруға мәжбүр болды. Кейін осы Қытайда сондай жаңа карантиннен өткеннен кейін бәленбай отбасы ажырасып кетті деп жатты. Сондай мәселемен келген отбасылар бар ма? 75% жаңағы клиенттердің отбасылық қарым қатынасқа байланысты, сосын кейін өз өздерін жоғалтып алу, мен енді не істеймін, мен енді мүлдем адамдарда сенімсіздік жоғалған адамдар келді. Кәдімгі жабығу күйінің соңғы деңгейінде айтамыз ғой, депрессия дейміз ғой, бір ішімдікке салынған әсіресе қыз келіншектер келді. Ол өкінішті жағдай әрине, бірақ ішімдікке салынған аналар келді. Оны өзінің әпкесі, ер азамат алып келіп жатты, психолог болғандықтан мен психотерапевт или психиатр емеспін. Ол кісілерге менің клиентім емес болды көбісі. Көрдіңіз бе? Жаңа сіз айттыңыз, көпшілігі ең бастысы мына үрейге беріліп қояды. Соның арқасында ауырмай тұрған ағзасы ауруға ұшырайды деп жатырсыз. Қандай кеңес берер едіңіз? Не істеу керек сондай сәтте? Ең бірінші, мына дұрыс айттыңыз, оптимистік көзқарас, яғни жай ғана жымию, денеңізге босаңсу реакциясын беру арқылы сіз ішіп отырған дәріңіздің 17-20% жаңағыдай сіңуіне жақсы жұмыс жасауына көмектеседі екен. Карантин дегенде менің өзім түйген ойым да, адамзат баласы дамып жатыр дейміз ғой енді. Мына кез келген сала, ғылым болсын, экономика, тағы да қандай-қандай мысалға бағыт салалар бар. Барлығында керемет технология әсіресе, біздің қазіргі 21-ші ғасыр технологияның заманы. Дамып жатырмыз дейміз. Бірақ енді осы ғасырда, осы мына пандемия кезінде мен адамның басқа бағытта дамып бара жатқанын байқадым да. Ол тіпті даму деп айтуға келер ме екен, келмей ме екен? Біз мына рухани регреске ұшырап кеткенге ұқсаймыз. Мына жаңағы айтақын ағамыздың айтқаны бар, көрсетіп берді ғой, бет пердесін шешті. Рухани азғындыққа ұшырағанымыздың белгісі ғой оның барлығы. Ал енді біз сондай болғаннан кейін мына өзіміз ғана емес, айналамызға зиян зарарымызды шашып, тіпті табиғатқа да залалымызды тиіп жатқанын байқамай қалған екеміз ғой. Міне, карантин болып еді. Бір айдың көлемінде мысалға айталық, сол әлеуметтік желіде видеоларды көрдіңіздер ғой, Алматыда қырғауыл шауып жүр, асфальтты тесіп гүл өсіп жатыр деген сияқты. Табиғат бейшарада бір демалып тыныс алып қалды мысалға. Енді осыдан кейін бір ойланатын сәт келген шығар деймін Қайрат аға, солай емес пе? Иә, дұрыс айтасыз. Бұл індет негізі бүкіл дүние жүзін ойландырса да көрсетті. Қарасаңыздар, мына ауа қандай тазарды. Бүкіл мемлекеттерде завод, фабрикалар, өндірістік мекемелер тоқтағаннан кейін мына американдық агентство бар, НАСА мен Европалық космостық агенттік, олар спутниктік мониторинг жасаған ғой. Сонда дүние жүзінде диоксид азоты азайыпты.
Аспандағы диоксид азоты газ азайған. Ол газ негізі мына адамның ден тыныс алуына және өкпесіне өте зиян газ. Бірақ ол азайған. Сонымен қоса былтырғы март айымен салыстырсақ, наурыз айымен Россияда 12% ұлғайыпты. Судың пайдалануы. Түркияда да солай болған. Түркияда тіпті мемлекеттер ана водохранилищелерге су қоймаларына көңіл бөле бастаған. Бұрын ондай көз қарас болмаған. Абырақ адамдар үйінде отырып пандемияда карантинде отырғаннан кейін суды көп қолдана бастаған. Сол сияқты бізде мысалы жер жаннаты Жетісу дейді. Бізде де судың да сұрауы бар дейді. Осы қоршаған ортағы бір экология, бірақ судың да сұрауы бар. Біз енді әрине мына экологтар біз күресіп жүрміз. Адамзат кішкене ойлана бастады негізі. Адамдар да ойлана бастады деп. Тембол анандай видеоларды жаңа өзіңіз айтпақшы әлеуметтік көргеннен кейін адамдардың психологтар біледі психологиясы да өзгере бастады. Иә. Өйткені расында да мына қанағат жоқтықтан, астамшылықтан біз қоршаған ортаға көңіл бөлмей кеттік. Ал бірақ оның көбі өзімізге зиян келтіреді екен. Тіпті мынау Алматыда қараңыздар мына анау Шымбұлақтан қарағанда Алматы қалай карантин кезінде таза қала болып тұрды. Иә. Расымен ғой. Расымен, иә? Иә, мен ғой. Біз иә, тұтынушы болып кеттік қой. Басқа нәрсені тек әкеле бер, бере бер, іше берсем, жей берсем, киіне берсем, анау да керек. Бір адамға мысалға, тұтынушы ретінде бір адам қанша нәрсе пайдаланады, содан қалған қалдықтар табиғатқа қоқыс болып кетеді, иә? Қараңыздар. Қаншама ысырапшылдыққа жол бердік. Той тұмалақ бәрі тоқтап еді, бір рахат болып қалды ау, иә? Қазір қараңыздаршы, бір өзгерген өмір демекші, ана перезагрузка дейді ғой. Иә. Адамзат қайтадан өзінің өміріне дұрыс көзбен қарай бастады. Осознанно дейді ғой. Иә, саналы түрде. Саналы түрде өмір сүруді қолға ала бастаған сияқты. Мысалы, біз оғанға дейін айтатынбыз, адам осознанно өмір сүру керек. Саналы өмір сүру, тұпқан есігін ашып тұрып, есікті жапқан кезде есіктен қайтадан келем ба деп біз ойланбаймыз. Иә. Ал енді біз үйден шығып бара жатқанда ойланамыз. Баламызды аманат етеміз, өзіміз де Аллаға өзімізді аманат етіп, дұғаға келіп деген сияқты адамдарда осознанность пайда бола бастады. А біз оған бұл психологияны біз халыққа түсіндіру үшін бәлен ба жыл қызмет етіп келдік. Біздің негізгі мақсатымыз сол болатын. Бірақ мына пандемия оны тездетті. Мына қараңыздаршы, жаңа Гүлденнің әңгімесінің жаны бар. Дүкенде мысалға адамдар қазір қажетті дүниелерін ғана. Мысалға біз енді барлығымыз мұсылманбыз ғой. Бізге сол дін жолында айтады, әй, ысырапқа жол бермеңдер, иә? Өзіңнің қажеттілігің. Біз қазір өмір дейін, кейін дегенге бөлінетін сияқты ғой, иә? Мысалы осы пандемияға дейінгі өмірде біз қалай жүрдік? Анау да керек, ол соншалықты керек пе, керек емес пе білмейміз, әйтеуір көштен қалмау керек, иә? Анандай тәтті тағам жеу керек, мынандай жеу керек. А қарап тұрсаң, олсыз да өмір сүруге болады екен. Мына қазір карантин соны көрсетіп берді емес пе бізге? Солай ғой мысалға. Міне, білмеймін, бұл хабарды біз осы өздеріңіз жинап алып, осындай бір ойды, көзқарасты талқылап отырғандағы себебіміз де сол. Мүмкін біз осы бір жағдайды, төтенше жағдайды пайдаланып, өмірімізге бір өзгеріс әкеп, ана бір орысша айтқанда корректировка дейді ғой. Корректировка жасап, қайтадан құндылықтарымызды, өмірдің қай тұсы бізге құнды екенін түсінуіміз керек шығар. Осы мүмкіндікті пайдалану керек шығар деймін. Білмеймін, мүмкін бұл жоғарыдан жаратушының жіберіп отырған ескертуі ме, жоқ әлде адамның қолымен жасалып отырған індет пе? О, мәселе ода емес. Мәселе осының бізге бір сабақ болуында ғой. Солай емес пе айтақ? Мейлі Қытай тұрасын, мейлі Америка тұрасын, мейлі жаратушы жіберсін бізге сынақты. Бұл адам баласына үлкен сабақ болу керек. Сабақ. Біз денсаулықтың қадірін білуіміз керек. Екіншіден жаңа ысырапты білуіміз керек. Бәрін айтты, бірін айт, мына екінші этапқа біз мұқият дайындалуымыз керек. Қайырымды болса адам бір бірін. Мейірімді болса кішкене. Бөліссе адамға, айналасына қараса кішкене. Адамның тағдыры адамның күні адаммен ғой. Құл дүние табылар. Жаның аман болса, денің сау болса, бесеуін төңгең тау боласың тұрамын десең. Мына әлеуметтік мәселесі төмен отбасыларға өте қиын болып кетеді да мына тегі. Мынау жұмыла жұдырық болғанымыз дұрыс болады. Осы салада бірікпесек
biz kırılıp kedemiz. Kolay onun betin ara alsın, onda birgip jumıstı kürük. Bu yerde psikolog da jumıstı kürük, kasipker de jumıstı kürük, dereger de jumıstı kürük, muğalim de jumıstı kürük. Bərimiz bir jağadan bas şıxarıp oğan karşı tursak, yani memleketten aytkan erijesin, dergilerden aytkan erijesin, her bir kual, her bir turgun mukiyat saktasa, sol erijege say bolsa, yine kişkene karantin bolsa bedes kaytadan toytumlar jüri bastadı o. 30 adamga gana kudalıgın jasatsa 50 adam çakırıp, onu da körüp jatırmız. Ey mına bolmaydı koy desen renjit de jaña. Mına jayma katıp bolmaydı. Aytatın aga, kazak da aytadı go 50 jılda el jañarıp, ya. Biz endi kazır әлде болса мына қазақтың қазақылығы қалмай, сол-сол мысалға ұят қой, бармасақ ұят. Қатыспасақ, жаңағы мысалға құттықтамасақ, өкпешіл барып, ия, деп ұят болады, өкпелеп қалады деген әлде, бірақ енді ол дұрыс. Ол өзіміздің табиғатымыз сондай ұлтпыз ғой. Бірақ дегенмен дәл қазіргі жағдайда кішкене солардың бәрін қысқарта тұру керек. Сақтана тұру керек. Ия. Енді өткенде мысалға сондай басымызға қатты қиыншылық түсіп кеткен кезде тіпті қазаға да бара алмай қалдық қой? Бара алмай қалдық. Иә. Сол сияқты енді мына той жасап жатқан ағайындар болса, кішкене ойлану керек. Дұрыс. Жақсылық, қуаныш деген нәрсені атап өткен дұрысақ, бірақ дәл қазір емес те. Кішкене бір сабыр сақтап, ар-берімізге қарайықшы. Жан-жағымызға қарай. Ол sizin kuanışınızga mısalga ağayın tozunuz yalgandan gelir. Bırak sol yerden başka bir sırkatta özümün birge alıp yürgen adam keletin olsa kançam adamga zarar diyet. Hayda. Mısalga bu ikinci rete ağırgan adam tipte ağır bolat diyet. Gaz mısalga kançama aynalamız endi men bir sanmen, esepmen, procentmen aytpayım. Bırak biz biletin köpçülügimiz bir almap tırdık. Jeñil jelpi türü bolsa da. Solay ba? Мына Күләша қарындасымыз отыр ғой, көзімен көріп, өзі соғының арасында, қан майданның арасынан шыққан дәрігер. Бір кеңесіңізді айтасыз ба сізде? Сонымен хабарымызды бір қорытындыласақ. Карантин режимін сақтау керек, шықпау керек, жасамау керек деген тыйымдарға бәріне өте мұқият түсініп, құлақ асып жасау керек деп ойлаймын. Солай жасаса, жаман болмайды деп ойлаймын. Мынау осы жағдай көпшіліктің бетпердесін ашты. Шын адамның болмысын, табиғатын көрсетіп берді. Рас, біреулер мысалы жақсы болып жүрген адамдар табан асты өзгерді дағы жаңағындай өзінің бас пайдасын ойлап кетті. Керісінше жақтырмай жүрген жандар жаңа қамқор болып, иә, қайырымдылық қарекеттерін жасап сөйтіп елге көмектесіп жатыр. Сондай азаматтарымыз қатарымызда көп болсын деймін. Ya sonda gana biz osu bir katerden, kaupten, aman esen ötemiz. Sonda gana biz ult olalamız, bütün ult ya. Jüzurktay jumulsak gana, bir-birimizge habrakamız qayısıp, jüregümüz ağırıp tursa gana biz bir otbasının, bir akenin balasınday olalamız. Sol emes be. Mına bir günü bir şakirti ustazdan gelip sıraptı. Ustaz ömürdün mäni ne dedi? Sonda ustazı kimnin ömürün aytasın deyip sorabdı. Şakirti jalpı ömürdün, adam balasının ömürünün mäni ne dedi dese, ustazı biraz oylanıp durup, ömürdün mäni ömür sürü depti. Sol sıyaqta biz osu da osu indetten de, osu bir katerden de ötermiz, jayma şuwaq kün keler. Bırak endi biz jañağı ustazdın felsefesini unutmağanımız abzal. Asıkpay, aptıkpay, ömür süreyik, barımızda bağalayık. Bolmusumuz bızılmasın ağayın. Alda kapta da amandık ben yüzdözkenşe.